Саламатсыздар ма, достар? Жаңа салық кодексінің жобасымен таныстырайын. Ең актуалды сұрақ: упрощенка қала ма? Иә, упрощенка қалады. Нақтырақ айтсам, СНР на основе упрощенной декларации. Бірақ бұрындағыдай табыстан 3% емес, енді 4% салық төленеді. Маслихаттар 2%-қа да азайту мүмкін. Сол арнайы режимде бір күнтізбелік жылда табысыңыз 2 миллиард болса да, НДС-қа тұрмайсыз. Бұл режим жеке адамдармен жұмыс істеуге ыңғайлы. Мысалы, дүкенде жеке адамдармен жұмыс жасайды, иә? Бірақ заңды тұлғалармен жұмыс істеу қиын болады. 2 фирма болсын. Бірінші фирма общий режимде, екінші фирма упрощенкада. Және де общий режимдағы фирма упрощенкадан товар немесе қызмет сатып алатын болса, годовой отчетында вычетқа пайдалана алмайды. Вычетқа пайдалана алмағаннан кейін салықты көбірек төлейді. Упрощенканың тиімді жерлері болғанмен, тиімсізде жері бар екен. Енді келесі өзекті сұрақ: НДС-қа кім тұрады? Арнайы тыйым салынған қызмет түрлерінің тізімі болады, яғни запрещенный список. Егер сіздің кәсібіңіз сол тізімге кірмесе, онда упрощенкамен жұмыс жасай аласыз. Жоғарыда айтқандай, бір күнтізбелік жылда табысыңыз 2 миллиард болса да, сіз НДС-қа тұрмасаңыз да болады. Ал егер сіз жұмыс жасап атқан кәсібіңіз сол тізімде болса, онда упрощенкамен жұмыс жасай алмайсыз, жалпы режимге өту керек. Және де табысыңыз бір жылда 40 миллион теңгеге жетсе, онда НДС-қа тұру керек. Басқа амал жоқ. А бұл деген сөз табысыңыздан қосымша 16% салық төлеу керек болады. Түсінесіз ғой, иә? Сол себептен де кәсіпкерлер арасында бизнес бөлшектеу, дробление көбейеді. Себебі ешкім артық салық төлегісі келмейді. Оған жол бермеу үшін үкімет ИП ашуды қиындатпақ. Яғни ИП ашу енді қиын болады. Басқа да қандай өзгерістер бар, егер бұл проект күшіне енетін болса? Зейнетақы төлемдері ИП-нан босатылады. ЕМПФ-тан ақша алуға болатын болса, ол ақшаны 10% ИП-нің сразу төлеуге болатын еді. Немесе ертең пенсия шыққан кезде 16 жылдың ішінде бөліп төлеуге болатын еді. Бұл заң күшіне енетін болса, зейнетақы төлемдері ИП-нан босатылатын болады. Ақылы медициналық қызметтерге НДС енгізіледі 10% мөлшерінде. Кейбір салаларда НДС-тен босатылады. Бұл азық-түлік өнімдері, кітап басып шығару, археологиялық жұмыстары. Енді қараңыз, құрылыс компаниялар қазір НДС төлемейді. Егер бұл жоба күшке енетін болса, құрылыс компаниялар НДС төлеушісі болып шығады. А бұл деген сөз қымбат болады. Енді 4 салық режим болады. Жалпы режим, общий режим, упрощенка, жаңа айтқанымыз СНР, және де өзін-өзі жұмыспен қамтығандарға шаруа қожалықтары. 4 салық режимі болады. Енді ИП-н туралы айтайық. Қазір жеке табыс салығы 10% құрайды, иә? Бірақ жылдық табысыңыз 33 миллионнан асса, онда сіз 10% емес, 15% жеке табыс салығын төлейтін боласыз. Бұл да қосымша ақша қазынаға. Бұл жоба күшіне енетін болса, енді бастап атқан кәсіпкерлерге өте қиын болады.
консультация немесе обучение алғыңыз келсе, комментарийға телефонымды жазамын. Кездескенше сау болыңыздар.